Өскеменде металлургиялық кешенде бар болғаны 4 жыл жұмыс істеп, еңбекқорлығымен көзге түскен Сергей Панасюк жылдың жас кәсіпқой атанды. Мырыш цехында күйдіруші болып істейтін ол мемлекеттік тілді жетік меңгерген. Бірақ онысын мақтаныш көрмейді. Керісінше, тұрған еліңнің тілінде сөйлеу қалыпты жағдай болу керек деп санайды. Күйдіру цехында жұмыс істеу оңай емес, мұндағы жоғары температураға төзу қиын. Сергей Панасюк құрамында мырыш бар концентратты күйдіреді. Бір жақсы, жұмыстың көп бөлігі автоматты жүйе көмегімен басқарылады. 4 жыл бойы осында тапжылмай еңбек етіп келе жатқан Сергей бүгінде істің қыр-сырын әбден меңгерген. Тіпті кейінгі келгендерге шеберлік сағатын өткізеді. Жұмыс арасында әртістерін қазақшасымен таң қалдырып қоятыны бар. Күлкілі ретінде қанағаттандырылмағандықтарыңыздан деген сөзді үйреткіміз. Айталды ма? Айталды. Кейбірілер жазып айтты. Сергейдің әкесі қазақ, тілді де санама сіңірген сол кісі дейді ол. Өзін күршімнің қазағымын деп санайтын азамат кәсібіне ғана емес, сөзге шебер, дәстүрге адал. Менің ойымша бұл мақтанатын нәрсе емес, соғым соямыз. Мысал үшін, үш балама мен 40 шелпек жасайдым. Тұсаукесе жасағам, екі ұлға, қызға жасаған жоқпын. Сондайлар көп бізде. Дәстүрдің көбісін нетеміз, істейміз. Әртістері болса Сергейдің жауапкершілігімен жанашырлығын жоғары бағалайды. Готов оказать всем любую помощь всегда. Сергей үнемі көмектесуге дайын тұрады. Жұмысына өте жауапты. Бізде істегеніне аса көп болмаса да, қазір бәрін үйреніп алған. Кез келген тапсырманы қағып алады. Дәл осы алғыр мінезінен болар Сергей Панасюк биыл өлкенің ең жас кәсіпқой азаматы атанды. Ол бұл марапат бүкіл жұмысшы мамандығына көрсетілген құрмет деп санайды. Эльмира Ахметова, Жігер Бабаханов, Өскемен, 24 KZ.